Ұлы дала дәстүрі бойынша бүгін көрісу, қауышу күні. Осы үрдістің ізімен облыс әкімі Қырымбек Көшербаев аймақ ардагерлерімен жүздесті. Амал күніндегі амандық сұрасып, ақыл кеңеспен бөлісер айшықты кездесу облыс әкімдігінің ахуал орталығында болды. Аға буын қазіргі технозаманда техникалық мүмкіндігі бойынша алға озған аймақтың айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызатын құрылғысының кереметіне тәнті болды. Және әлі де дами түсетінін білді. Қазан айында ахуал орталығының екінші кезеңі іске қосылмақ. Бүгінгі кездесу ұлы дала дәстүрінің амал деген атпен мәлім мерекесімен тұстастырған себебін аймақ басшысы ашып айтты. Көне заманнан бері қазақта сөз бар, елінде кімің бар деп айтады. Сол елінде кім бар дегенде сіздерді айтамыз. Сондықтан мынау биылғы жылдан бастап біз мынау рухани жаңғыру елбасының инициативасының аясында ұсыныс айтқанбыз. Елбасы қолдап тест тапсырмасын берді. Наурыз мерекесінің алдында, наурыздың 14-нен бастап, әр жерде әртүрлі деп айтады, біреу көрісу деп айтады, біреу қауышу деп айтады, басқа деп айтады, бірақ сол өзінің жаңа дәстүрі бар, ұлы далада бұрыннан бері келе жатқан, баяғы заратурша заманның кезінен келе жатқан, 14-ші наурыз күні амал күні деп атаған, осы күннен бастап жаңа осы күні жастар үлкен кісілерге барып сәлем береді, батасын алады. Рухани жаңғыру аясында идеологиялық маңыз бар амал мерекесін жандандыру маңызды. Біз қазақ халқы үлкенін құрметтеп, кішісін көтермелеген еліміз. Сондықтан елді біріктіру сипатына ие бұл күннің қадыры ерекше, деді Қырымбек Елеуұлы. Көкірегінде көзі бар, елге айтар сөзі бар қарияларымыз да өз кезегінде пікірлерін ортаға салды. Көкіректеріңізде көздеріңіз бар, жастарға айтатын сөздеріңіз бар, әрқайсысының орындарыңыз бар. Сондықтан сіздер қазір ел ақсақалысыздар. Осыған байланысты ата салтымыз жаңғырып жатқан уақытта бәріміз көрген білгенімізді жастарға жеткізуіміз парымыз деп есептеймін. Қартайған шал елде көп ақсақал болу тым қиын, деп сөзін сабақтаған Тұрған Баймаханов рухани жаңғыру бағытында аға буынға артылар жауапкершілігі жүгі орасан екенін ортаға салды. Ол рас, елмен кездесуде дәнегі бар әңгіме айта алмасаң, екі сөздің басын қоса алмасаң, ақ дастархан басында бата бере алмасаң, араздасқанды татуластыра алмасаң, ағайынды бірлікке бастамасаң, келемеш келеке боларын өтірге емес. Бұл пікірді Жаңақорғандық ардагер Файзулла Сахиев пен қазалылық қария Оразғали Бекпанов та қуаттады. Елге ес болу ісінде аға буын аянып қалмаймыз, деп тарқасты. Айнұр Тұңғышбаева, Талғат Сыдықов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.